Ал балалар, сендер А әрпін үйрендіңдер. Ат, арба. Б әрпін де білесіңдер. Болат, балта, бет. Мынау Г әрпі. Гүл, гүл сара. Енді Г әрпін жазамыз да. Міне бұлай. Оның ортасын белбеумен байласақ, Г болып шыға келеді. Ыбырай Алтынсарин, қазақтың аса көрнекті ағартушысы, жаңашыл педагог. Өзі әрі ақын, әрі жазушы, әрі этнограф, фольклоршы, әрі аудармашы және публицист. Бір сөзбен айтқанда, өз заманның ақыл ойшылы, әрі қоғам қайраткері. Бар саналы ғұмырын қалған жаңа заманның өркениетті елдерінің қатарына қосу жолын арнаған қара қазақтан шыққан бірінші адам. Шын аты Ибрахим. 1841 жылы Қостанай облысының Қостанай ауданы Арқарағай ауылында туған. Ыбырай білім ордасын өте жақсы аяқтап, тілмаштық, хатшылық қызмет атқарды. Өз бетімен көп ізденіп, білім қорын молайта келе, Ыбырай туған халқына пайдалырақ басқа бір қызмет істеуді мақсат етеді. Осылайша ынтасы ағартушылыққа ауды. Ұлт мектебінің іргесін қалаған баба балаларға сабақты қызықты әрі түсінікті етіп берді. Діни мектепте молдадан сабақ алған балалар бір жылда әзер хаттанса, Ыбырайдың оқушылары небәрі 3 айда хат танитын. Оқу тәрбие жұмысын мүлдем тың бағытта ұйымдастырды. 1879-1883 жылдар аралығында Торғай облысының 4 уезінде Торғай, Ырғыз, Троицка, Ақтөбеде жаңа мектеп ашады. Экономика, ауыл шаруашылығы, қол өнер салаларына қажетті маман даярлайтын училищелер ашуға көп күш жұмсады. Тіптен ауыл шаруашылық училищесіне өзінің иелігіндегі жерін беретін туралы өсиет қалдырды. Ал Ыбырайдың қазақ қыздар үшін Торғайда, Қостанайда, Қарабұтақта, Ақтөбеде мектеп-интернат ашқызуының тарихи мәні тіптен ерекше. Ыбырай өмірінің екінші бір қыры жазушылық, қаламгерлік. Ол балалар әдебиетінің атасы. Сонымен қатар, таза қазақ тілінде қолжазба газетінің бір нөмірін дайындаған. Тұңғыш оқулық шығарған адам да осы Ыбырай Алтынсарин. Ол ағартушы орыс зиялылары арасында беделді, сыйлы болған. Толстойдың әңгімелерін аударды. Белгілі шығыстанушы ғалым профессор Григорьевпен, Ильминскиймен, Катринскиймен достасқан. Ыбырай өзі таңдаған жолдан сан алуан кедергі мен қиындықты жеңе отырып, үлкен жетістікке қол жеткізді. Осылайша туған халқының мақтан тұтқан ардақтысына айналды. Топырақ бұйырған жері де осы өңірде, Тобыл өзенінің жағасы. 19 ғасырдың екінші жартысында қазақ даласында білім нәрін сеуіп, қараңғылықтың түндігін түрген ағартушының есімі берілген аудан, ауылдар, оқу орындары, көше еліміздің түкпір-түкпірінде